Ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі сабақ TikTok'та қалай мен 300 мың подписчикті жинадым, одан қалай ақша таптым, сосын қандай қателіктер жасадым, сосын алдағы уақытта қандай пландарым бар, сол аккаунтпен істейтін қандай пландарым бар, сол жайлы бүгін айтатын боламын. Так, достар, айтып отқан аккаунтым осы, инструмент KZ деген. Подписка жасап қойсаңыздар да болады. Так, достар, мына подписчикті мен 113 видеомен жинадым. Санап шықсаңыздар болады. 113 видео салып, осынша подписчик менде жиналды. Бұл видеоларды қайдан аламын мен? Қазір сол жайлы айтатын боламын. Бізге мынандай Kuaishou деген приложение керек болады. Бұл приложение Play Marketте жоқ. App Store'да бар шығар, мен білмеймін, бірақ Play Marketте бұл жоқ. Бұны қалай скачать етеміз, қалай товарды іздейміз, керек видеоны қалай іздейміз, оны қалай скачать етеміз, сол жайлы сабақ түсіргенімді қаласаңыздар комментарийге плюс или керек, қызық деген комментарий жазып кетіңіздер. Мен что білейін сіздерге қызық екенін бұл теманың. Солай жазып кетіңіздер комментарийге, мен обязательно сол жайлы видео түсіретін боламын. Сонымен осы программаға кіреміз. Мына жерде қарап отырсаңыздар, менде тек инструменттер шығады. Мысалы, сіз косметика сатқыңыз келсе, косметика іздейсіз, и сізден тек косметикалар шығатын болады. Гаджет сататын болсаңыз, сізде тек гаджет, киім болса киім. Қытайда қандай видео шықса, бірінші осы жерге шығады. Сосын Douyin деген китайский TikTok бар, и соған шығады. Болған осы екеуі бар. Бұл бір жағынан магазин, бұда зат сатып алуға болады. Мен бір-екі зат товар заказ еткен, Pindo'да табылмаған товарды осыдан тауып алдым мен. Сол достар, бұл жайлы сабақ түсіргенді қаласаңыздар, комментарийге обязательно жазып кетіңіздер. Болды, осыдан видеоны скачать етесіз. Бұдан құр скачать етуде бір жолдары бар негізі. Бұны мен басқа сабақта үйретемін, бұдан бір сыйғыз алмаймыз оны. Осыдан скачать етеміз де TikTokқа саламыз, болғаны басқа дым қиыны жоқ. Так, қазір айтайын, күніге 4 видео салсаңыздар жетеді. Мен күніге 4 видео салатын где-то шамамен 20-ші видеода менің видеоларым рекке шығып кетті. Где-то 20 видео салсаңыздар, обязательно рекке шығады. Рекке шыққаннан кейін уже болды, подписчиктер көбейе береді, өйткені кіреді, жаңағы өзіне керек заттар бар екен біледі. И сізге подписка жасайды. Сонымен достар, TikTok'тан қалай мен ақша таптым. Короче, жаңа видеоны саламын. И маған жазады, қай жерден сатып аламыз, қалай сатып аламыз, бағасы қанша деп. Мен мына TikTok'та закреп бар ғой, профилге кіргенде закреп тұрады. Сол жерге обязательно қалай заказ беру керек, сол жайлы видео түсіріп қоямын. И закрепленный қойып қоямын. Telegram каналға жіберемін. Pindo'дан бағасын біліп аламын, доставкасын есептеймін, салмағын есептеймін, барлығын есептеймін и өзімнің пайдамды қойып, Telegramға бағасын жазып қоямын. Осындай товар, осындай баға, предоплата 50%. Қызық болса жекеме жаз. Болды. Олар қарайды, егер алғысы келсе алады, алмаса өтіп кете береді обязательно. И жекеме жазады, мысалы, сатып алғым келеді. Болды, давай Каспиді берем. Осыған осындай ақша сал жібердім. 15 күн күтесің, или 20 күн күтесің, әйтеуір солай срогын айтам. Көбісі басында сенбейді, жайлап отзыв саласың. Алған адамдардың отзывтарын саласыңдар, уже TikTok'қа, Telegramға саласыңдар. И отзыв неге жақсы жұмыс істейді. Сразу айтайын, мысалы, бірінші товар саттыңдар ма, обязательно отзыв алып алыңдар. Өте жақсы істейді. Уже отзыв салғаннан кейін уже сауда жағынан көбейіп бастайды, бәрі сенеді, шын екен ғой, алдамайды екен ғой деген сияқты. Болды, сөйтіп заказдар келеді, аласыңдар, предоплата аласыңдар, доставка бересіңдер, ақшасын аласыңдар. Болды, солай мен ақша таптым. Бірақ мен ол көпке бармадым, маған уже ұнамай қалды, ол пайдасы аз болды, шынын айтайын, пайдасы аз болды. Өйткені инструмент өте ауыр болады, білетін шығарсыздар. Оның салмағы бізден қымбат болып кетеді ғой, былай айтқанда. Біз или бірдей болып кетеді, или қымбат болып кетеді. Ол қатты қымбат баға айтсаң да, ол заказ бере бермейді. Мысалы, бізде жоқ инструмент болса, заказ беру мүмкін. Сол үшін мен кеңес беремін, жеңіл заттармен айналысыңдар. Косметика, гаджет, наушник, не знаю,
кілең жеңіл заттармен айналысыңдар. Сондай видеоларды салыңдар. Обязательно подписчик көбейеді. Подписчик көбейсе сұраушылар көбейеді. Сұраушылар көп болса ақша көп болады. Солай достар. Так, достар, енді мен қандай қателік жасадым, сол жайлы айтып кетейін қысқаша. Біздің видеоның былай комментарийлеріне кіріп қарасақ, мысалы комментарийіне кірсек, менде былай орысша, қазақша бар, бірақ мына кілең бір түсінбейтін адамдар, түсінбейтін тілде, кілең осындай адамдар көп менде, не? Бұл не үшін менде бұндай шығып кетті? Өйткені менің видеоларым мировой рекомендацияға кетіп қалды. Мировой рекомендацияға кеткесін, ол жақтан қазақтар, орыстар, сондай түсінетін адамдар келмейді. Ол жерден кілең ағылшын адамдар келеді. Ондай аудитория келмес үшін, саған керек аудитория келу үшін обязательно видеоға озвучка жасаңдар. Мысалы, бір видео салыңдар ма, соған озвучка өзі ауыздарымен айтыңдар, или жазып қойыңдар қазақшамен. Осындай станоктар бар, заказ бергілер келсе, анау мынау деп та. Мен қателігім, мысалы, мен видео салам, и музыка тек менде. Надо жоқ шығар ма? Осындай. Тек видео и музыка, музыка. Содан кейін мен видеоларым барлығына көрсетіле береді. Қазақтар, орыстар емес, барлығына көрсетіледі. Сіз егер қазақша сөйлесеңіз, ол жерде уже сізді түсінетін аудитория келеді. Менің қателігім сол болды. Маған керек емес аудитория көп келіп кетті. Сіздер соны қайталамаңыздар. Так, достар, енді менің қандай пландарым бар. Мен ол аккаунтты жүргізбей қойғаныма бір 5-6 ай болды. Кеше февралда бір видео салып едім, ол да басқа бір себептермен салдым. Не үшін оны мен сатып жібермедім, соны айтайын, не үшін маған ол аккаунт әлі керек. Қазір білесіздер, TikTok просмотрға ақша төлейтін болып жатыр. Корея, Англия, Франция сол жақтарда просмотрға ақша төлейтін болып жатыр. Мен енді бұл аккаунтымды корейский регионға ауыстыруым керек. Регион Корея қылып ауыстыруым керек. Сонда маған TikTok просмотрға ақша төлейтін болады. Оның жолын тапқан сияқтымын негізі. Бұлай Қазақстаннан тұрып VPN-мен немен ауыстыра алмайсың. Өйткені TikTok біліп жүреді, қаяқта жүргеніңді, сен Қазақстанда жүргеніңді. VPN-ді қоссаң да бәрі білет ол. Сенің қай жерде жүргеніңді. Мен қазір Кореяда біреумен сөйлесіп жатырмын. Оған аккаунтын беріп қоямын, ол 90 күн сол жақта жүру керек. 90 күннен кейін регионды ауыстырса, менің аккаунтым уже монетизация жүріп бастайды. Біреулер айтады, сим-картаны салсаң, уже сразу қосылып кетеді деп. Оны көреміз, енді тексеріп көреміз. Егер болса, тіпті жақсы. Болмаса, онда 90 күн күтеміз. Оның нәтижелерін қалай болды, не болды, ауысты ма, ауыспады ма, солардың барлығын телеграм каналыма салып отырамын, достар. Біздің телеграм каналымыз бар, Қарзағым үйренсін деген телеграм каналымыз. И біздің телеграм чатымыз бар. Барлық тегін сабақтың барлығы бірінші телеграмда шығады бізде. Сосын біздің группамыз бар, ол жерде барлығы жақсы адамдар бір-бірімен бөлісіп отырады, курстарын береді, жаңа тегін курстар, қандай курстар болса, соларды беріп отырады. Сондай бір жақсы группамыз бар біздің. Соларға жазылып қойыңыздар, соларға тіркеліңіздер, достар. Осы видеоны таныстарыңызбен бөлісіңіздер, егер қызық болған болса. Жаңа Куайшуды түсіргенді қаласаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, обязательно ол жайлы видео түсіремін. Қош, сау болыңыздар, қазағым үйренсін.